Хурлықлығы бар. Чвашенре тударсен наципе культура автономиен ердюші Ферит Гибатинов пурнышран уйрылны. Ферит Абдулович республикара бурнаган вадрыхите бейін тудар мишере кашнине ятран, сынран білнен дуйначы. Тыван халық культурине адалындара сиженеслесі, манын Аллах пүрнемис сидетчі был. Аслы дінде Шурал Союзне ялдан бұшлана теген чынлыға асырадыца, выл виші бейнет лашин бурнаган урмайле, Чвашенре мишер тударсен чынжын культуру вудяхне шавырма булдарчы. Хузанды культуры институтінде врене вағытрах, пинде дохырчыр сагрывын билік мұршылчен, выл тыван ялінде культуры жүрден пүшлігінде ішлене. Сагрывын житчі мұршылдан бұшласа хальченех, комсомольскінде үнер шкулне ерцебына. Районды ялсенде оның филиалесіне учасы жындырышына. Ферит Гибатинов ергелене мишер юрубаташы халық ансамбліне республика дулашынде де аван білеші. Халықын әмірсен дарыны жынден келеген бұлдарулықне үттіземде пәлтшір. Унба келен чірдесе выл ұшқынне шул жүреве терлі фестивальсене илсе жүреме үргенмесші. Чывашсем пирін тывансем, пире пинжуллық бірлештері келіштерегенскер чываш юрисене де юратса юрлатшы. Уеваринже лаштараюман атетезе айкайрымда. Ферит Абдулович пушарныбе республикара шерембилік шул тудар жамрагесен урумай маны юры фестивалі иртірі. Унда шул зерен пәдім рашерен тада чигелеш енден пинет лашен худшынатшы. Унхышын вал шиде шул тәріктенден ела ерге культурин пәдімденжері фестивальне ергелесе иртерді. Крымра ирдеген Алтын Майдан фестивале ына шул зерен жюри пайдашы булмай хравлатчыш. Ферит Гибатинов пушарныбех нация еткері, милли мирас наукуба практика конференции де иртнетші. Шак пысық, пәлдер ішлешсене пұрнышласа бұма тыван халыға, шинзене, пушынны әже юрадаган шинанжақ вайхыват шедерет. Чываштада тудар республиккисен культурында вадевешлешченен. Чвашенре тударсен нацибе культура автономиен ердюшин. Тударсен пәдімденжері конгрессенже наци канашын президиум пайдашын. Ферит Гибатиновын чунжеринже шунны сваплывуда, унын адисембе мұнугесем, вренегенесем, ендешісембе юқташысем сүнме бамыш. Выл шавыншын ішлесе пұрыннада. Пен малалла хары сутса, тазем чывашсен перле, хамар чывашескун юратса, шәмбек тада пұрынмалла. Чываш еңгіларым вали Марина Корягина.